Қытайда 12-ші ғасырда пайда болған шелфографика әдісімен киімге сурет салу қазір сәнде. Түстерді үйлестіріп кию арқылы жастар ерекшеленгісі келеді дейді мамандар. Әрі қажетсіз киімді кәдеге жаратуға болады. Құрметті көрермен, біз қазір шелфография әдісі арқылы костюмге жаңа өң береміз. Ол үшін бізге көмекке Балнұр ханым келді. Үй жағдайында біз қалай костюмге жаңа өң береміз? Оған бізге не қажет болады? Ең бірінші бізге сетка керек болады. Арнайы мата емес, базардан сатып алатындай емес, кейін рамка қажет болады. Рамкамыз немесе темірден, немесе осындай ағаштан болса болады. Кез келген мынандай шпатель, немесе ракель деп айтылады. Мебельге арналған степлер керек, эмульсия керек болады. Ең алдымен рамкаға сеткамызды кереміз. Не, біздің рамкамыз қазір дайын болды. Біздің рамкамызға сұйықтық құямыз, е? Я өзінің специальный эмульсиясы бар. Осылайынан алып тартамыз. Жақсылап тұрып, я, бір тегіс болып, мына шетінің бәріне жағу керек. Біз жаңағы эмульсиямызды жағып алғаннан кейін, бұл эмульсия бізде 40 минуттай қараңғы жерде кеу керек. Бұл міндетті түрде. Кейін, ол кепкеннен кейін барып, не қарасына, осыны алып, бір-бірін үстіне беттестіріп, кәдімгі свет бар ғой, кәдімгі холодный светпен, светильникпен 15-20 минут қойып, уже жуған кезде, мына жердегі тұрған, мысалы үшін, мына жерде Микки Маус тұрса, дәл осындай болып, қара түскен жерлер бірден кетіп қалады да, ою бар жерлер қалып қояды. Солай? Бейнесі шығады. Шелкография техникасымен тығыз материалдардан жасалынады. Сондай материалға жасауға болады. Шелкпен шифонды ғана кішкене болмайды, но когда ерінбей жасайтын болса, ол маталардың өзіне де істеуге болады. Біздің трафаретіміз дайын, е? Иә, дайын болды. Қараңыздар, қазір көк түс болып тұрғаны, бұл дегеніміз светке қойғаннан кейін жасыл түсіміз осылай көгілдір түске айналып кетеді. Одан кейін мына жерде қаншама оюлар бар, маған енді оның барлығы қажет емес. Барлығын өйткені размері де бірдей, жан-жағы да. Сол үшін де керек бөлігін өзіме міне жан-жағын скотчтап аламыз. Мен мына жерде дақ тұр, сол дақтың үстіне қоямыз. Жақсылап қоямыз, не уж тексереміз, чтоб бізде астыңғы жағы барлығы түзіліп тұрды. Және де біздің краскамыз бар, краскамыз ол. Көбісінің сұрағы қазір көрермендердің. Бұл краска кет қалмай ма деген сұрақ. Бірден сұрайтын маған клиенттердің де, тапсырыс берушілердің де сұрайтын сол. Бұл краска кетпейді, арнайы матаға арналған. Сондықтан да қорықпай қойса болады. Және де мына біздің ракелімізді алып, басамыз. Басып шығамыз, енді көтереміз. Көтерген кезде, мен көріңіздер, ою бізде түсіп қалды. Осындай темппен басқа да жерлерін жасап шығуға болады. Матаға арналған маркерлармен өзгертіп, кішкене жасауға болады. Оюды до конца жасап жерге болады, соңына дейін. Өзіңіз істеп жатқандай, мысалы, бұл жерде прям суретші болудың қажеті жоқ. Арнайы осы трафаретті дайындап алу арқылы кез келген адам үй жағдайында осындай дүниелерді жасап, жаңа дүниелерді жасап, немесе ескі дүниені жаңа қылып жасауына болады. Бұны 24 сағат кептіресіздер. 24 сағат кепкеннен кейін артқы жағынан, яғни керес теріс жағынан кәдімгі өтікпен ешқандай парсыз, ешқандай сусыз түктеп шығу қажет болады. Міне біздің пиджагымыз дайын болды. Енді осыны іліп көрсетсек болады. Балнұр ханым, сізге көп рахмет. Құрметті көрермен, сіздерде осындай үйде қажетсіз болған костюмнен әдемі ерекше образ жасауыңызға болады. Сізде байқап көріңіз.